Сәлеметсіздер ме 11 жылы оқушылары, каналға қош келдіңіздер, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Қазақстан тарих пәні бойынша маңызды оқиғалардың хронология кестесін бүгін талдайтын боламын, яғни 100 дата. Бірінші, біздің заманымыздан бұрынғы, үшінші, яғни 2-ші мыңжылдық, яғни аралығы бұл енолит мысы тас дәуірі. Екінші, біздің заманымыздан бұрынғы, 2-ші мыңжылдықтың басы, яғни мыс пен қалайының қосындысы қорытынды меңгеру, яғни қола дәуірі бұл. Үшінші, біздің заманымыздан бұрынғы 1-ші мыңжылдықтың басы, яғни темірді игеру басталды. Төртінші, біздің заманымыздан бұрынғы 1-ші мыңжылдық, яғни сақ тайпалы одақтардың өмір сүрген мерзімі. Бесінші, біздің заманымыздан бұрынғы 1-ші мыңжылдық, көшпелі мал шаруашылығының қалыптасуы. Алтыншы, біздің заманымыздан бұрынғы 8-ші ғасыр, яғни Қазақстан аумағында ең ежелгі сақ қорғандары. Жетіншісі, біздің заманымыздан бұрынғы 3-ші ғасырдың соңы, яғни көшпелі ғұн, хуну тайпаларының билігінде мөденің келуі. Сегізінші, біздің заманымыздан бұрынғы 530 жылы, яғни сақ массагеттерінің парсы патшасы Кирдің талқандалуы. Тоғызыншы, 552-63 жылдары түрік қағанатының өмір сүрген мерзімі, яғни 603-74 жылдары батыс түрік қағанатының өмір сүрген мерзімі, 74-756 жылдары Түркеш қағанатының өмір сүрген мерзімі, 751 жылы Атлах Талас шайқасы, 756-940 жылдары Қарлұқтар мемлекеттілігінің өмір сүрген мерзімі, 870 жылы Әбу Насыр әл-Фарабидің өмірге келген жылы, 942-1212 жылы Қарахан мемлекетінің өмір сүрген мерзімі, 19-шы ғасырдың соңы, 21-шы ғасырдың басы, яғни Қимақ мемлекетінің өмір сүрген мерзімі, 11-шы ғасыр Махмуд Қашқаридің өмір сүрген уақыты, 11-ші ғасыр Жүсіп Баласағұнның Құтты Білік поэмасының жазылған мерзімі, 12-ші ғасыр Қожа Ахмет Яссауидің Диуани Хикмет еңбегінің жазылған мерзімі, 960 жылы Қарахан мемлекеттілігі ислам дінінің мемлекеттік дін деп жариялануы, 11-ші ғасырдың басы, 13-ші ғасырдың басында Қыпшақ хандығының өмір сүрген мерзімі, 1227-1255 жылы Алтын Орда Батудың билік құрған жылдары, 1428-1468 жылдары Әбілқайыр хандығының өмір сүрген мерзімі, 1465 жылы Қарахан хандығының құрылуы, 16-шы ғасырдың басы Қасым ханның билік еткен уақыты, 16-шы ғасырдың басы Қасым ханның қасқа жолы заңдары шықты, 1538-1580 жылдары Хақназар ханның билік еткен уақыты, 1582-1598 жылдары Тәуекел ханның билік еткен уақыты, 16-шы ғасырдың соңы 17-шы ғасырдың басы Есім ханның ескі жолдар заңдары шықты, 1628-1629 және 1652 жылдары Жәңгір ханның ел билігі. Оқушылары мұнда жерде 1628-1629 деп тұрған, мысалы тестілерде екі түрлі уақыт келуі мүмкін, яғни сол уақыттарға қарап отырып өздеріңіз белгілейсіздер. 1643 жылы Орбұлақ шайқасы, 1680-1715 жылы Тәуке ханның билік еткен уақыты, 18-ші ғасырдың соңы Тәуке ханның жеті жарғы заңдары жинағы, 1723 жылы Ақтабан шүбірінде Алқакөл Сұламаның ұлы апа жылдары басталды, 1726-1728 жылы Бұланды шайқасы, 1729-1730 жылы Аңырақа шайқасы, 1731 жылы Кіші жүз қазақтарының бір бөлігі Ресейдің қол астына өтуі, 1771 жылы 1781 жылдары Абылайдың қазақ хандығын басқарған жылдары, 1783-1797 жылы Сырымда тумаса ұлттық көтеріліс, 1835-1865 жылы Шоқан Уәлихановтың өмір сүрген жылдары. Мен арай 41-ші сұрақ. 1836-38 жылдары Исатайы мен Махамбет Өтемісұлы бастаған көтеріліс, 1837-1847 жылдары Кенесары Қасымұлы бастаған көтеріліс, 1841 жылы Бөкей хандығында қазақ балаларына арналған алғашқы зәрлі мектептің ашылуы, 1841-1889 жылдары Абай Алтынсарин өмір сүрген жылдары, 1845-1904 жылдары қазақтың ұлы ақыны, ойшылы әрі ағартушылы Абай Құнанбаевтың өмір сүрген жылдары, 1866-1907 жылдары Әлихан Бөкейхановтың өмір сүрген уақыты, 1893 жылы Томсин ежелгі түрік жазбаларының құпиясын ашты, 1913-18 жылдары Қазақ жалпыұлттық газетінің шығуы, 1916 жылы Қазақ және Орта Азияда ұлт-азаттық қозғалыс, 1917 жылдың шілдесінде Алаш партиясының құрылуы,
1917 жылы 90 Орынборда 2-ші жалпы Қазақ съезі Алашорда үкіметінің құрылуын 1918-1920 жылдары Қазақстанда шетел интервенциясы мен азамат соғысы 1920 жылы Қырғыз-Қазақ акцияның құрылуы 1925 жылдың сәуірі Қазақ кеңестерінің 5-ші съезі өтіп Қазақ халқының тарихын атау қалпына келтірілді 1925 жылдың Қазақ акцияның астанасы Орынбордан Қызылордаға көшірілуі 1928 жылдың алғашқы жоғары оқу орны Қазақ мемлекеттік педагогикалық институтының ашылуы 1929 жылы Қазақ акцияның астанасы Қызылорда Алматы қаласына көшірілуі 1931-32 және 33 жылдары күшпен ұжымдастыру жылдарына жаппай ашаршылық 1936 жылы Қазақ акцияның одақтық республика болып қайта құрылуы КАССР 1938 жылы жаппай қуғын сүргін орын алды 1937 жылы Қазақ КСР-ге конституция қабылдануы 1939 жылы екінші дүниежүзілік соғыстың басталған жылы 1941 жылы Ұлы Отан соғысының басталған жылы 1946 жылы Қазақ КСР ғылым академиясының құрылуы 1949 жылы Семей ядролық полигонында алғашқы атомдық жарылыс 1949 жылы Мұхтар Әуезов Абай романы үшін КСР мемлекеттік сыйлығының берілуі 1954 жылы Түрмені таяған жерлерді игеру басталуы 1957 жылы экономикалық аумақтық ұстаным бойынша басқаруды қайта құру 1959 жылы Теміртауда жұмысшылар тобы 1961 жылы Байқоңыр космодромының тұңғыш ғарышкердің ұшырылуы 1962-64 жылдары Қонаевтың Қазақ КСР компартиясының ОКК бірінші хатшы қызметі атқарған жылдары 1963 жылы ядролық қарулардың атмосферада ғарышта және де су асты сынауға тыйым салу туралы келісім шарт 1969 жылы Есік қорғанының алтын адам табылуы 1978 жылы Қазақ КСР конституциясы қабылдануы 1979 жылы Целиноград қаласында Қазақстанда неміс автономиясын құруға қарсы наразылық шерулері 1986 желтоқсан көтерілісі ары қарай бізде 77-ші сұрақ 1988 жылдың Шәкәрім Құдайберді Ахмет Байтұрсынұлы Мағжан Жұмабаев Жүсіпбек Аймауытов дулатовтың ақталуы 1989 жылы Қарағанды шахталарының ерулі 1989 жылы Сүлейменовтің Достоевада семей экология қозғалысының құрылуы 1989 жылы тілдер туралы Қазақ КСР заңдарының қабылдануы қазақ тілінің мемлекеттік тілі болып жариялануы 1990 жылдың 25-ші қазан Қазақ КСР-ның егемендігі туралы декларациясының қабылдануы 1991 жылдың 29 тамызында Назарбаевтың семей ядролық полигонын жабу туралы жарлыққа қол қойды 1991 жылдың 1-ші желтоқсан Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бүкіл халықтың сайлауда Қазақстан президенті болып сайлануы 1991 жылы Қазақ КСР-нің алтын қоры және алмас қорының құрылуы 1991 жылдың 16-ші желтоқсаны Қазақстан республикасы мемлекеттік тәуелсіздігі туралы конституциялық заңның қабылдануы 1992 жылдың қазақтардың дүниежүзілік алғашқы құрылтайының өтуі Алматы қаласы 1992 жылдың маусымында Қазақстан Республикасы мемлекеттік туы мен елтаңбасын бекітілу 1992 жылы Қазақстан Республикасының Біріккен Ұлттар Ұйымының толыққанды мүше болып қабылдануы 1993 жылдың қараша айы яғни Қазақстан Республикасының ұлттық валютасы теңгенің енгізілуі 1995 жылы Қазақстан Халық Ассамблеясы құрылуы 1995 жылдың 30 тамызы бүкіл халықтық референдумда Қазақстан Республикасының қолданыста конституциясының қабылдануы конституция күні 1997 жылы яғни жалпыұлттық татулық пен қоғам құру құрбандарын еске алу жылы 1997 жылы Қазақстан Республикасының астанасы Алматы қаласынан Ақмола яғни Нұр Сұлтан қаласына көшірілуі 1999 жылы ЮНЕСКО шешімімен Астана Нұр Сұлтан қаласына бейбітшілік қаласы мәртебесін берілуі 2003 жылы Астанада Нұр Сұлтан әлемі және дәстүр діндері өкілдерінің бірі съезі 2013 жылы Қазақстан Евро қауіпсіздік ынтымақтастық ұйымына төрағалық ету 2011 жылы Қазақстанның Азиядан өткізілуі 2017 жылы Қазақстанда дүниежүзілік экспо көрмесі өткізілуі 2019 жылы Қазақстан Астана қаласының аталуы Нұр Сұлтан болып өзгертілуі 2019 жылы Қасым Жомарт Тоқаевтың Қазақстан Республикасының президенті болып сайлануы оқушылар сіздерге тарихтағы 100 датамен таныстырдым сіздер осы берілген даталар бойынша дайындалсаңыздар болады сәттілік сіздерге егер де видео пайдалы болса достарыңызбен бөлісіңіздер каналға тіркелуді ұмытпаңыздар